Исәнмісіз тұрудан тұр эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгел Бәдірдинова бүгін программада. Ауыл хатын-қызларына 8 мартқа айрым бөлек. Мы сначала этому не поверили. Мы думали, что это все просто так. Ауылдағыларға ярдәм шаралары хақында Гүлназ Сәйфетдинова. Салават көпірінде үй туйы. Бүгін боламыз болды, Аллаға шүкір, мына қазір квартирамыз да болды, Аллаға шүкір. Фатир хужаларының хис кешірішлері һәм Салават көпірінің бірінші ширатында тағын көпмі йортыны тапшырасылары қалды. Айза Шаймарданов. Көптен көтілген ярдәм. Субсидия бойынша даған беріп тұрсалар, куражына, пішеніне, бітінісіне керек болайын ба? Аршарайыннан Руслан Хсундинов. Ил 8 март халықара хатын-қызлар күнін қоршау алуға әзірленді. Бүгін байрам алдынан Россия президенті Владимир Путин илінің ішмекер хатын-қызлары білен ұшырашты. Самарға Россияның ең ішілікілі гүзел затлары жиылды. Олар арасында Татарстаннан да вәкілдер бар. Бәхетлі кибетлер шілтері жетекшісі Дәулет Советі депутаты Мүслима Латыпова һәм республикадағы байтик деп аталған компьютер балалар лагерін ұйыштырушы Лариса Бикмулина. Президент білен ұшырашуда ішмекерлік проблемалар хақында да сөйлештілер, хатын-қыздың жемғиеттегі ролі турында да. При всех преимуществах головы хватки и очень бережного отношения к тому делу, которым женщина занимается, есть, безусловно, и другие конкурентные преимущества. Это ваше обаяние, красота, душевность. И вот это то, чем мужчины всегда очень дорожили, дорожат и всегда дорожить будут. Шырашу ақырында исә Татарстан хатын-қызлар Владимир Путинға бүләк ясын. Мүслима Латыпова президентқа Қазан изгіуана иконысын бүләк етті. Лариса Бекмулина білен телефон аша әлімтәге шығып тәсірлерін ұртақлаштық. Ұшырашу бәйрәмше жылы ұзды. Біз бар бізді бік дұлқынландық, әмі Владимир Путин бізіне иқтибар білен тыңлады. Хәр бірі біз өз бизнесі хәм аңа қорашы хақында сөйләді. Мен бік қанағат қолдым. Ауыл хатын-қызлары үшін бұл 8 мартқа ойырым бөлек республикада бала табушылар оқшалата түлеу ала башлады. Татарстан президенті тәқнемі білен кіртілген бәбі оқшалары бірінші сабыға 53-сіне 100 мүн сум көлемінде берілі. Ең мұхимі әнінің еші законның шартына тұры келсін. Яңа түр социал түлеуіні бірінші болып кімнер ола? Аны олып сүйінушілер білен Гүлнәз Сәйфетдин вар олашты. Біріншісі, ең тақылысы дейлер Динар білен Анның әтияне болуын әлі 2 ай сабылары ғинварның бірінде дүнияға келі. Сол сәлемет бала туғанға сүйінелер. Ауылда яшаушілерге түлеу беріләшегін ішіту, олар үшін күтілмеген сүйінішілі хабар бұла. Мы сначала этому не поверили. Біз башта шанмайда тұрдық, оннары социал яқылау бүлігіне шылтыратқан едік, әйе түлеу бар дейділер. Ненде документлар жиярға кереклігін айттілер, енді оқшаны қолға олдық, бәләкәші біз үсе, оңа кейімнер жайғы коляскы керек. Бұ түлеу бік орынлы. Бұ түр түлеуіні алу үшін ауылда 3 жылдан артығырақ яшау шарт. Анны білен Динар шушында өскен, еш ғайлы қазір Динарның әтиянесі янында түп йұртта яши. Оларға әлі 23 күні еш әтиянесі тірегі, дәулетнің шушынды ердемі еш ғайлыға нығырға бұлыша дейлер. Еш әйірге қорықмайлар, ауылдан кету тілегі де жоқ. Пока шахары барасы келмей, мұнда әнелер, әтелер болса, бағыны қарайлар керек болғанда. Қатын-қызының ешін сұрамасаларда бұл ұшырақта сұрамай болмай, ақша бірінші баланы 25, үшіншісін 29 ешке қадар табушыларға берілі. Қатын-қызлар бала табырға ашықмай, шуңа шарт қойылады. Қазір Зүрключи ауылындағы балалар бақшасына 96 бала ері 2016 ел білен шағаштырғанда 10-ға көбірек. Дәулет тарафынан ердем шаралары болғанда ауыл халқы ешәрір деп ойлайлар жерлікті. Тенденция идет к увеличению. Узганил ауылда 7 бала туған еді. Бұйылның 2 айында 2 бала туды. Әнелерінің ікісіне де әлі 25 яш толмаған, ікісі де яңа түр социал төлеуіне алашақ. Республика ауылларында яшаушы 50-ден артық қатын-қыз бірінші балаға төлеу алу үшін мүрәжәғат еткен, енді тағын 13-ші, 3-ші балаға 100 мың сум алырға тиеш. Бұл саннар әлі соңғысы түгіл. Яшыл өзен районынан Гүлнәз Сәйфетдинова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Салават көпірінде тағын үй тойы бүгін тұра комплексінің бірінші ширатында 19 жертіні топшырдылар. 18 қатлы бинада 425 ғайлы фатырлы болды. Халық үшін бұл айрыша күтіп алынған ерт әлі 2015 жылда топшырылырға тиешілі объект ярты ел түзілмеше тұрды. Хәміне 3 жылға сыңары болса да үй тойы өткерілі. Яңы тұрақта нендей шартлар тудырылған хәм Салават көпірінің башқа ертлары қойшан тізіліп бітешек. Айзат Шаймарданов. Мұнды ығызығы болса да, халықтың кәйфі кересенше, көтеріңкі бұй аңа ұртан фатир ашқышларын алым езгілі бет. Үзін шыратта базып тұру, бірнеше ел күтілген тұрақ білен шағыштырғанда бірнеге түгел. Бүгін ертеңгі сағат 7-ден біліп біз мұнда шыратта тұрамыз. Бік зұр ажаттар мұнда, бік көңілі, мұнды көңілікті көрген жоқ, конечно.
Қызыл лентаның кесу мезгілдері шатлық хистер оятса да, бұ ертіні халық ұзақ күтті. 18 қатлы тұрақына әлі 2015 елді ұқтызу бітірге тейш болалар, әмі финансалда қиынықлар туы білен объекта 2016 елді түзіліш бітінлей тұқтала. Салават көпірінің көпшелік ертларында көбік. Шылайдамда түзіше ешманы алыштырмадылар. Great Строй шеркеті өз елкесін алған 7-ші ертіні да ұқырғаша түзі бітірді. Қыдырат хәм Лилия Камаллар үшін бұл зарығы бүтілген фатир. Ғойле хұжасы өзі Қытай татары. Әлікеге ешу шарттары білен шағыштырылық та түгілді ел. Снимай дейтіп ешедік, апшагыда ешедік, олай тұрақларда енді. Оларда ешедік енді, снимай дейтіп тұрып барадық енді. Бар өз оның квартирсі болғаш, өз оның кейінді. Күттік-күттік болды, Аллаға шүкір, мені әйбет күні. Әзір балаларының айрын бөлмәсі ешік алдында ойын майданшықлары. Ойны тұған жері үші, садик үші. Біздің ең әшеде балалар бақшасы бар. Мәктәп ел тапшырылаша қолануға біздің балалар бірса кенші елға кәмінда барышақ. Ең мұғемі бүтінісі түгі яқын ең әшеде оңайлы. Зәселем, дом 10-3. Бұйыртта социал ипотека еш ғойля программаларында қотнашушылары ветеранар хам тузған тұрақтан көшушілер ешеешек. Барлығы 425 фатир. Шыл рәуіші Салават көпірінің бірінші ширатындағы 19-ші ертінде халыққа тапшырылды деген сөз. Қазір ширатта тағын 3 ертіні түзі бітіресілері бар. Міне шушы 11-ші кварталды. Әгер де мұға қадар түрелерінің әйткен сөздеріне шансаң, әлігі объектлер енді март азағында әзір болырға тиеш. Айдаш Аймарданов, Марат Саидгәрәев, Яңағасыр каналы. Республиканың шәхси хужалықларында сыйыр астыраушыларға бірнеше күннен субсидиялар қайта башлай. Быйыланың көлемі көпме, халық әлігі ақшаларының нендей мақсатқа тұташақ? Хәбәршебес Руслан Хысендинов әлігі сұрауларға жауапына хужалықлардан ізледі. Түбен Пұшалым ауылында яшаушы Роза хәм Рубис Нигматжановларының хәр иртәсі жиді сыйырыны ашатудан башлана ғойләні туындырушылар нәқ мінә шушы сүтләбеккәләр. Аларның көп мүсіт беруі де хужаларының тәрбиесінен тұра. Нигматжановлар ғойләсі күзден алып, ай сайын 10 мүнлік фураш хәм 4 мүнлік бешен сатып ала, шуңа да әлігі субсидиялар өзі бір ярдәм болыр еді дей хужалар. Үсіне күрәмчік сұр әрдәм енді ол. Сүт бейсі түшмесе әйбетірегінде. Но бұда ердем енді өзі. Фураж алырбыз енді, әзіреккіне пішен жетіп етмес шекелі мұжыт енді. Біздің районда енді міне барлығы 3000-ға яқын сауым сыйыры бар. Шақси құжатларда енді міне кеше 6-шы март күні енді ауыл құжалығы министрлігіне барлық документтарына елтіп тапшырдық. Шушы бәйрәмдерден соң енді бұл ақшалар қайтарға тиіш һәм құжатларға шотларына көше тұрған болайын. Рубис Нигматжанов узған ел республика бюджетінен яңа абзар түзу үшін 120 мың сом субсидия алған. Құрылманың енді негізі салынған, диварлары да көтерілген. Түбені жабуға керек те, есіктері де енді готовыйынан. Шушыны түзіп бітіріп жазға ала берсе, майларға шығышқа, май ақырларына көшіруге енді ішік те болса. Сегіз сыйыр болар енді алла берсе, пока жиде әлі міне, оларны мұнда көшіреміз енді. Дәлінесі бұзауларын тағын арттырға енді. Мүндіш ауылындағы шәхси қожалықларда сыйыр асыраушылар да субсидиялар қайтуын күте, ярдәм көлемі енді белгілі. Сомасы бір сыйырға 2000 сом, екі сыйырға 3000 сом, әрбір сыйырға үш сыйырдан алса 4000 сом, әрбір сыйырға. Кәжелерге 1000 сом. Христиан фермер қожалығы жетекшісі Халим Ғарипов фермерларға көрсетіле тұрған хүкімет программасынан оңышлы пайдалана, аның 50 сауын сыйыры бар. Ол сөттің 1 литрін 16 сомнан сата, хүкімет аңа 1 литр үшін 3 сомны үстеп төлей. Қазір ол да ярдәм келгенін күте. Январ, феврал ойларына сетінің жетіштіргенге қарап, аңа да көмектен тапшырдық. Мына шулар үшін кітабы субсидияны, мына ол бектері қойырыры. И мына оннан соң тағам бірсі мұнда жерінің гектарына қарап тағамына субсидия алабыз енді. Мұнда ярдан болғанда үшләп болады Халим Ғарипов келешекте сыйыр санын арттырмақшы. Арша райынан Руслан Құсындинов, Рәмзіл Ғарипов, Яңағасыр каналы. Қауғалы туындырма Красноярский фабрикасының Шолладағы жетештірушілері тересінде низақ. Көптен түгіл шығарыла башлаған продукцияларын бетіне еврей деп атағандар. Яхудлер жемғияты ризасызлығын жеткіре, иқтисад білгішлері компания дәрежесін түшіреді. Бұл факт білен прокуратура да қызықсына. Хайыр Славица тересінде шаушу біріншігіне тапқыр түгіл. Здравствуйте, а у вас есть мороженое бетіне еврей? Да, есть. Вот попробуйте, пожалуйста, кто покупал. Меня ул исемы белән тәмсезләнгән туңдырма аны сатудан бер кем дә алмаган, ярлымы, мискенме, исеме белән нәрсә әйтергә теләгәннәрдер, әмма туңдырма белән бирдә рәхәтләнеп сөйдә әйтәләр. Туңдырма якынча бер айлык сатуга чыгарыла, су буе шират булмаса да, алучылар җитәрлек диләр. Да, берут, и как-то вопросов никто не задавал. Шулай да мондый исемле ризыкка карата төрле фикер бар. Бетне дигән сүз чыкмый. Еврей. Мақтау түгіл ол, яманнау. Мен андай наумасы, мен есімі шамы мороженое. Ішіп, екінші түрлі айтмегендер.
Хазыр жетештерушілер білен яхудлер жәмғиеті орасынан да қора мәші ұзған. Сатудан ауларын ябылмаса туңдырманың есімін үзгәртулерін тәләп етешекләр. Вакша эшли бізде күсті маланумы бұ. Олай эшлерге ярамай. Анда башка милеттінді атый алалар. Біз жетештіруіні туқтатуны тәләп етешек біз. Шамлыда туңдырма жетештірушілер тиресінде шаушу маңа қадарда ештілгеледі. Абам кывлен яманатлары шыққан еді. Хатта низақ тудырушылар бұларақ бұ мәғлумет Таймс газетсі битлерінде де бастырыла. Әмі ауыз пішмеген, нашар яқтан сейлеселер де реклама бит. Ғымымен жетештірушілер өз продукциясын нешеккіне мақтамай, география түрлігі білен де масаялар. Евреи никогда себя не позиционируют как бедные. Мондай кулаққа ятышсыз отамалар білен компания исіміне тап түшіре. Бу дәрежеге де суғатырған олымды сату алу білгішлері. Да, конечно, я не исключаю. Ярар, олар шунды ел білен қолланышларын соқлап қалырлар. Тек сатып алушылар арасында әдеп, әхләк нормаларына иқтибар етушілер де бар. Олар мұның білен келішмейшек. Жетіштірушілер туңдырмаға исім үзлегенде нәрсені көзде тұтқан. Сұрауға жауап беруші жоқ, телефонына алмайлар. Гауғалы туңдырма білен енді прокуратурада қызықсына башлаған, әлігі продукцияны шығарғанда шет елінің дәулет атрибутиксын қолдану законлы ма? Шуны үйренәләр. Гүзәл Әлім ва Евгений Максимов, Яңа ғасыр каналы. Хатын қызлар сау сәлемет бала тапсын үшін олар өзләрі де сау сәлемет болырға тиеш. Табиблар сыңғы йылларда көкірек шеші білен ауыртушылар орта деп шаңсуға. Узған ел ғана Татарстанда 1725 хатын қызға әлігі диагнозын қойған. Ә республика онкология диспансерында 18 мыңнан артық кіші есепте тұра. Әгер бұл ауру башланғыш этапларда ашықланса, оны дәвалап болады дейді табиблар. Шұлыңайдан Қазан сауда өзәкләрінің бірсінде социаль акция өзді. Бүгін маммологлар гүзел затларының сәлеметлігін тексерді. Әлігі акция сағатындағына үшілі башласа да, қолық ерденгі 8-ден өк жиыла башлай. Хатын қызлар өз сәлемәтліген қойлықта башлады. Бұл сейіндірі дейіштірушілар, япырашла деп аталған акция бірінші тапқыр ұзған ел өткен еді. Бұл шағында 500-ден орты хатын қыз текшірілі. Бұл оларының саны көбірек болырға тиешді табиблар. Бүгін гүзел затларымызға ерегітлер қызмет көрсетті. Өз ширатында қызлар бұл халге оңайықларын. Сағат бірге ғана дейінде 253 хатын қыз текшіріні ұзған. Қосанды яшаушы Бекмуллина Зүлфия әлігі акция турында олдан ешітіп білі. Узған елдай бері де текшірілген. Әйбәт бек іші, отношение кішке қаратамында бек әйбәт, бек зұр рахмет. Текшірі узған гүзел затларға білгішлер шындық ұз кенешлерін бері. Шик туған шырақта өзіға жібәрелер. Зұр шыратларда тұрасы ұйық ұй ене шәдәгіне. Әлігі акцияға президент ярдамшысы Наталья Фишмында қошылды шеріні олдан кесетуіні істінірек көрімді ол. Тезден онкология диспансер тересінде өзгәрішілер болашағында ескертті. Түзіліш үшілерін келесі елға башларға планлаштыралар. Близкі люди, несколько человек буквально за короткий период. Яман шыша ұру арқасында қадірлі кішілерімні юғалттым. Меніңа бұл проблема яқшы таныш. Шуңа яңа проект негізінде ауру кішілерінің тұрмышын біраз ғына болса да яқшыртасы еді. Бүгін Япырашла акциясында 500-ден артық қатын-қыз маммолог текшерін өзді. Үш кішіде шыш барлығы ашықланды. Білгішлер фикірінше, әлігі шерге көбірек 60-тан ұзған қатын қызлар беріші. Тек яшлерге де ұя боларға керек. Шеріні башланғыш шырда ашықла бойынша бізді Европадан қолышмы біз бұ көпмі сақлап қалған ғұмыр деген сөз. Текшеріні ұзған қатын қызларға бейрі мұхиты тудырылған табипта болып шыққан қар ғүзел затқа шешеклер бұла кеттілер. Прическалар ясадылар, безендірділер де. Шуфан Қасымова, Андерсен Тальцев, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының тіп шығарылышын қарайсыз. Олдағы минутларда. Бәйрәмге шешек бәйләме. Десті шубей. Нәзін бүкет. Бәйрәм кәйфінің орташы бәйесі білән Ләйсән Сабирова қызықсында. Өзің бара алмасаң, сенға келешекләр сайлау комиссиясы вәкілләрі бүгін ерттан ерт қайырып сайлаушылар реестрін туплай башлады. Есімлікті сайлау күні участыққа бара алмаған үлкәннәр, физик мүмкенліклері шекілік үшілер. Тауыш беру шартлары тұрында Ләйсән Сабирова. Өзләрінікін барлай башладылар сайлау комиссиясы һәм социаль яклау бүлігі хезмәткәрләре бүгіннән фатырдан фатырға ерем. Нина Владимировна, здравствуйте. Исемлектә Нина Гришина, физик мөмкинлеге шикле ханым. Ул участокка бара алмаячак, өйдә тавыш бирүнең шартлары белән таныштыралар. Уже много лет на выборах. Күп еллар дәвамында сайлау көнне минем өйгә киләләр һәм мин биредә генә тавыш бирәм. У нас в отделе соцзащиты существует. Социаль яклау бүлігінде өзләре сайлау участогына килә алмаган өлкәннәр һәм физик мөмкинлекләре шикле кешеләрнең исемлеге бар, аны сайлау комиссиясенә бирәбез. Исемлектәгеләрне сораштырып чыгу мәгълүматы тикшерүдән тыш комиссия вәкилләре яңа кешеләрне дә барлап тора. Сформировав реестр. Реестрны төзегәч сайлау көнне иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр үзләре сайлау участогына килә алмаучылар тавыш бирсен өчен тартма белән йөреп чыгачакбыз.
Исемлекте болу болмауына Үзәк сайлау комиссиясы сайтында да біліп була. Иде тауыш беру мүмкінлігінен исе мұқтаж болған һәркім файдалана ала. Кімде болса үз ауырту біле сайлау кімінне келенмем десе, алардан заявленияларын алып, алардың реестрға кіртіп, жейп бараларда енді сайлау кімінде иләріне барып, сайлауға анашымын сарайлар. Сайлау комиссиясы вәкілері фатырдан фатырға еріп, тауыш берушілер есімлігін түзуден тұш, иртегіден ғаризаларда қабыл ете башлайшак. Бұғыш 17 мартқа қадар дәуім етешек. Телефон аша есе ғариза әлі 18 март күні күндізгі сағат 2-ге қадар алынашак. Лейсан Сабирова, Андерсен Тальцев, Яңғы Сыр каналы. Бәйрәм жете деп сайлау кампаниясы тынып тұрмай, кандидатларының штабларында агитация бара, дебатлар дәвам итә, шанышлы затлар сайлаушылар белән очраша. Республикада эшләүчеләрнең штабларын Мәскәүдән дә килеп карыйлар, сайлауга 11 көн кала бара. Барган эшлек хакында Нияз Рахман. Ставьте цели, ставьте себе амбициозные задачи. Танылған спортшы көп тапқырлар Дакар ұзышылары зенгучесі әқазір КамазМастер командасы жетекшісі Владимир Чагин мақсатының хам оңа ирешінің сырыларын яқшы біле. Мұнды ролда олайы бірінші тапқыр. Россия президентіна кандидат Владимир Путиннің ұшанышыл заты болуда, яшлер білен оралашуда зор жауаплылықты. Занимать всегда активную позицию, не стоять. Тұрмышта хар уақыт актив позицияда болырға, бір орында тұрмасқа хам алға барырға. Бұңайдан мина танылған футболшы Франс Бекенбауэрның бір ұшырашу уақытында уақыттан артта қалмағыз, алға барығыз, бір орында тұрмағыз деген сөздері яқын хам аны яшлерге де жеткірді. Волонтерлар өзлері мұндай ұшырашулар рухландырады. Каждый встреча это уникальная встреча. Бұл ұшырашулардың һәр бірсі өзінчәлекле. Штабқа келушілердің өз оңышлары, өз жеңулері бар. Владимир Чагин кебек шәхес бізді айрыша ішке қонақтандыра. Владимир Жириновскийның Қазандағы штабында Мәскеу қонағы сайлау компаниясы барышы волонтерлар ішшенлігі білен танышырға сайлау штабы жетекшісі орынбасары Михаил Дегтяров келді. Бүгін ол түбәк штаб жетекшілігі білен сөйлесулер алып барды һәм мақсатларын еске түшірді. Мы даем наставление доверенным лицам. Біз ішанышы затлар білен шырашабыз, оларға бұрышлар қоябыз, башқа кандидатларына қиыр сытмасынлар, болған проблемаларына ашықласынлар, шәхісләргә бәрелмәсінлар, һәм шын саяси күреш алып барғанларын күрсәтсінлар. Ксения Собчак штабында ішінің урамға көшкен шағы волонтерлар шәһәрнең төрле урамнарында агитация материаллары тарата. Туңып тұрырға уақыт юк үзе. Президентлыққа кандидатлар Борис Титов, Максим Сурайкин, Сергей Бабурин, Григорий Евлинский, Павел Грудинының штабларында сайлауларға әзірлік дауам ете, сайлауға 11 күн қала, кампания финал үшіне яқынлаша. Нияз Рахман, Ильшат Махаметов, Фигур Романов, Яңғы Сыр каналы. Елдің түп оқиғасы президент сайлауына 11 күн қалды, халық тауыш беруге барашақ ма? Қазан халқынан сұрадық. Барам президентіне сайларға, чөнки һәр кеше сайларғат еш. Пойдем с мужем на выборы. Әлбетте барашақпыз, ирім білен бірге бұ оқиғадан шитте қолырға ярамай. Барамыз сайларға, чтобы жить лучше, еще лучше, лучше. Жейміз, обсякнен даже. Біздің тауышы бүтен кіші білмесін, біз өзіміз береміз. Конечно, пойду. Әлбетте барашақман, илінің нинди болашағы біздің тауыш беруден тұра. Балалар, анықларыбыз нешік ешек, біз шының үшін тауыш беруге тиеш. Да, конечно, пойду. Әлбетте барам, хар кіші өзінің актив позициясын білдірірге тиеш. Илінің келешек өзмұшы, менім тауышқа да бәйлі. Барам, обязательно барам. Сайлым. Неше? Тұрмыш яқшы болыр үшін. Рахат болсын, намыслы болсын, дұрыс болсын. Физик мүмкінлігі шикілі болу сәхнеге шығып спектакль ойнарға қамаша уламай, эмоция театр студиясы нәқміне шымды кішілерін ижатқа итхамландыра. Халықара фестивальдерді призлы орыннар олалар ижады өсіште. 8 март оңайынан яңа спектакль әзірлейлер. Оның репетициясында біздің хабаршы бізді болып қайтты. Вам кажется, ну какой-то такой интересный и завершенный, я попрошу вас застыть в этой форме. 18 яштан үлкеннәр үзләре 18-зәү. Эмоция студиясында әнә шундый гадәти булмаган образлар тудыралар. Башлап йөрүчеләре дә үзләре кебек Инесса Коклюгина, кыз тумыштан инвалид. Самое главное все-таки работа это то, что... Иң мөһиме без ялгыз түгел төрле җирдә иҗат итәбез, ярдәмләшеп эшлибез. Мөмкинлеге шикле егет кызларны Инесса үз студиясына чакыра. Сәхнә күңелле дә, тәнне дә дәвалый ди. Здесь нужны люди. Безгә физик мөмкинлеге мөһим түгел, актив, позитив кешеләр кирәк. Бу артистларга гастрольләргә йөрү өчен култык таяклары яисә коляскалар алырга социаль иминиятләштерү фонды ярдәм итә. Терлек тәрҗемәләрен тарата инвалидларга һәм санаторийн курорт лечениегә путевкаларын бирә. Инвалидларны эш белән тәэмин итү мәсьәләсе дә көн кадагында. Әлеге театр студиясе бирегә йөрүчеләргә үзләрен табарга мөмкинлек ача. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Сыр каналы.
Шешек кибетлерінде урақ істі бәйрем шауқымында 2-3 күнде олар еллық кремін ола. Ләлі ғам мимозылар тонны алап кетті. Әмі ерке қотын қыздарыны қиялы ғам тілігі ел сайын өзгер әдейлер. Сынғы уақытта олар сирек үшірей тұрған шешеклерден, жилеклерден тұрған бәйлемлерге үстінлік бере. Ижади бәйлемлер ерлер кісесін шоқты юқарта. Аналитиклар бәйлемінше 8 март иротлар бюджеті үшін ең шығымлы бәйрем. Қозының шешек базарындағы халге ғам иротларының әзірлігін қотын қыз бәйесі Ләйсән Сабировадан. Ихтуешка мтагдим шиктен ашкан вакыт шешек салонары кызыктыратыра иротлар ола. Бу бүлмәдә безнең сатуга әзер букетлар. Иртәдән урагысты бәйләмнәргә телефон аша алдан заказ бирәләр килеп алалар. А здесь у нас склад цветов, который нельзя. Монда без яқтылықта тотарға ярамаған шешеклеріні яшырабыз. Әйтік лелелеріні, қияшта олар ашылашақ. Бізде шешеклер көп, қозаның барлық гүзел затларына жетерлік. Заказлар да шақты, енді 3-4 тапқыр шешеклер кетірттік. Күңілің тілегенін хам кісі қолынығына құрап бейлемнің орташа бейесі 3500 сум. Бейрем оңайынан мақсус тәкдим 2000 сумлығы да бар. Бұ күнерді иротлар, юмартлық көрсетем, өз гүзәлі үшін 10000 сумлық букетка заказ берушілер де бар. Комбинация, допустим, вот мимозы, сирени, тех же тюльпанов, нарциссов. Шешек бизнесінде яңа тренд күзетілі. Голландия лелесі орнына Африкадан протея, роза орнына климатис, стерилиция, антуриумнар келе. Полиэтилен тіргекіне ағаш кәрзинлер, кішкене шелеклер алмаштыра. Пайлаға отыртып, бөлек ету впечатляют те букеты, которые у нас мы заказ бойынша тапшырыла торган бәйләмнәр айрыша сыкландыра, чөнки гадәттә андый бәйләм янына открыткада беркетәләр. Сүзләргә салынган кәефне, хисләрне җиткерү өчен чәчәкләрен туры китереп сайлыйлар. Күпләп сату кибетләрендә шират иртәнге 5-тән күбесе коллегаларына бәйләм сайлый. Почему именно тюльпаны? Да, наверное, потому что уже принято. Берем шешеклері рейтингында ләләгә тиңнәр юк. Аның орташа бәйесе 40 сум. Базарда иң көбесе үзебезнекеләр. Татарстан теплицаларында үскәннәр. Алар тонналап китә. Хатыныма, аның әнисенә, аз апас апага. Книга, конфеты. Минем пакетымда китап бар, ә шулай ук шешекләр дә алдым. Ул бит яз кәефен бүләк итә, әнине куандырасы килде. 50 рублей. Базар тирәсендә иң популяр шешек ул мимоза, нигездә Краснодар крае һәм Абхазиядан кайткан. Аны кылач-кылач алалар. Потому что настоящие весенние цветы. И стоят долго. Быйыл сатуға киптірілген бәйләмнәрдә шықты. Кімдір жәйден үк бақшасында өстіріп сата. Абхазия қырларында өскенлерде бар. Шешек бәйләмнәрі білен бір рәттен сыңғы иларда міне мұнды жилек бәйләмнәрі бүлі кету де модуға кіріп кетті. Оның әлі нинди түрлері бар. Фантазия қорап. Шылайда нинди бәйләм болуына қорамастан, оның қайда сатып алуына қорамыша, қатын қызлар бірінші шыратта иқтибарны бәйлейшек. Ләйсән Сабирова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Бу ерте біздің телеканалда да өзіншелікілі бошланды. ТНВ-дә шләуші туташ ханымларын ішке келген дәлелі шешеклері білен қоршы олдылар. Ерегіт қызметкерлер 8 март бәйрәмі білен шулай құтларға болған. Алға табада Татарстан Яңа ғасыр телерадио компаниясы өзінің қызметкерлерін ғадәти болмаған сюрпризлар білен сүйіндірмекші. Бүгін ерте білен бізді ләләләр білен қоршы олу белгілі біздің үшін күтілмеген, ләкен шындай күңілі сюрприз еді. Хәм иротларымызға рахмат әйтәсі келе, олар бізді бүгін бәйрем мұхитінә көмді. Иротларымызға, әтелерімізға, бабайларымызға есенлік саулық тілеймін. Шерлемесіндер, бізді күшілі қуандырып тұрсындар. Тамашашыларға да менің тілегім шол, күтілмеген шатлықлар тұрмышығызда көп болсын еді. Бәйрем білен барлығында құтлайбыз. С праздником, дорогие женщины! Бәйрәмге жырлы бүләк. Қазан хатын-қызларына аны бүгін опера жыршысы Альбина Шахимратова һәм Александр Сладковский җитәкчелегендәге симфоник оркестр тәкъдим итте. Үзенчәлекле концерт Алексей Сайдашев исемендәге зур концерт залында әлегенә төгәлләнде. Нишләп ул шулкадәр игътибарны җәлеп итте? Алдагы репортажда. Бу арилар Қазан сахнасында әле беренче яңгырый. Альбина Шахимратова хатын-кызларга үзенчәлекле бүләк әзерләгән. Ари из опер, которые не звучат. Дон Жуан, Норма, Царская невеста. Мин аларны Қазанда беренче тапкыр башкарам. Альбина Шахимратовага Александр Сладковский җитәкчелегендәге симфоник оркестр уйный. Бу иҗади тандем быел үзенең 15 еллыгын билгеләп үтә. Мы первый раз вместе, я из ямы дирижировал. Да. Это было в 3-м году. Беренче тапкыр 2003 елда шығыш ясадық шул вақыт ішінде Альбина шын мәғнесінде дүния көлем дәрежедегі опера йылдызына айланды. Ул бізіні өзінің шығышлары білен қуандырып тұра. Тамашашыларының көбісі хатын қызлар. Қунақлар арасында Альбина Шахимратованың әтесі де консерваториядағы 2 студенті да бар. Концертнің екінші үлішінде де артист шоқ қаттырды. Вальслар, опереттылар, нәфес фильмлардан жырлар яңғырады. Гражданин Кейн никогда не исполнялась в России.
впервые. Господин Кейн фильмынан Ария Соломба Россия дәлі бір топқырда башқорылмаған композиция. Біздің симфоник оркестр білен рәхәтленіп шығыш ясым. Мен оны республикабызның езі деп саным. Бұ менің фикіргіне түгіл. Опера башқарушысы өзіншәлікле партиялар білен қуандырса, тамашашы алқышларын жерлемеді. Лейсан Сабирова, Илшат Мұхаметов, Иоан Ғасыр каналы. Әлігі сағат кешінде аналықлар еді бейрамнәріңіз көңілі өтсін. Қысқа уақыт рекламадан соң сіздің хабар тұрушыларына мәлімет кетті. Каждый человек ответственен не только за себя, но и за каждого, с кем он живет рядом. Я считаю, важно идти на выборы, потому что это шаг повлиять на себя, на свою семью, на свое общество. Группа компании «Таиф» поздравляет милых дам с Международным женским днем. В «Канавто» каждый новый клиент сервиса получает сертификат на 10 тысяч рублей. До 31 марта приезжай, получай сертификат и оплачивай им сервисное обслуживание своего авто. Подробнее по телефону 230-30-30. Только в марте приходи в аквапарк «Ривьера» и получи второй билет в подарок. А ты готов сделать свой выбор? Я уже выбрал. «Шкода». Только в марте. У официального дилера «Шкода» транстехсервис «Октавия» за 847 тысяч рублей. «Рапид» за 629 тысяч рублей. На Даурской 18 и на проспекте Победы 194. tds.ru. Сенсация! Спешите видеть! 16 марта открытие Казанского цирка с зажигательной цирковой программой «Фиеста». Журнал «Теле7». Откройте свои счастливые страницы. Свежий номер уже в продаже. Белкада йозғы тренд. Пәлтелерінің йоңа коллекциясы. Бортик март айында 5000 сумнан баштап сату алығыз. Белка, Татарстан жиде. Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. 6 март Оренбург, 11 Самара, 12 Тольятти, 15 Кузнецк, 16 Пенза, 17 Саратов, 31 март Ульян, 1 апрель Қазан. Сәлеметсіз, құрметлі телевизор қараушылар. Эфир өз үшін хаватырышы білен дауым еті. Топшырубыз башында сізіне иқтабырға файдалы мәқлімет. Хаватырышын иғанашысы жиылмалды жиғаз жетіштіруші Даниил Майстер компаниясы. 8 март білен құтлы қам шуын айдан март айында ош бүлмәсіне 20% зашылама бүлі кеті. Даниил Майстер. Қозан Вастани Урам 23-ші үрт. Телефон 2-167-166. Әхәзір хаватырышы турына мәқлімет. Яндекс погода сервисы мәгълүмәте буенча, көньяк-көнчыгышта бүгелмә баулы аснакайда болотлы һәм карлы. Температура 9 градус. Төньяк-көнчыгышта түбән Кама, Актаныш, Алабугада алмашынучы һәм болотлы һава, кар явып үтәчәк, 11 градус салкын. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе Менделеевскида алмашынучы һәм болотлы һава көтелә. Температура 10 градус сылык. Төньяк-көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта болотлы, вакыты белән кар булу ихтимал, температура 11 градус. Көньяқ батышта Болғары бойынша өтірәліде орны біләңіне қор яу бөтешек. Температура 8 градус салқын. Өзекте Шестай, Нұрла, Тоқсубайда 13 амбулатлы хауа. Шулай қорлы, температура 10 градус салқын. Алда кенерде біраз ғана жылыта, лекен шулай да яуым түшімлі. Башқылабыз Қазанда қоры бұл ықтимал, лекен шулай да қояш өзінің нұрдары білән сүйіндірешек. Температура 11 градустан 13 градусқа қадар салқын. Күн шығыштан толған жел. Атмосфера басымы түркіміш бұғанасының 756 мм әшкелейді. Қауаның шығыштырма шадымылығы 79%. Жердің магнит қырытыныш. Сізнің үшін дағын бір файдалы мағымет. Татар Утары рестораны 19-ші ғасырының архитектура хайкәлі бинасында орнашқан. Береді милли ризықлардан ауыз етіп, қолы қынырлары көргізмесін қорап, оңайлы қынақынаға орнашып бұла. Татар Утары – өзі милли, өзі заманша қынақшылық. Татарская усадьба служит примером высокой татарской кухни по старинным рецептам. Только здесь подаются блюда из настоящей дровяной печи. Татарская усадьба – национальное гостеприимство в современном воплощении.